Армыз құрметті көрермен, қайырлы кеш барша футбол сүйер қауым. Әдеттегідей біздің арнамызда қазақ футболының матчтары жалғасады. Бұл КФЛ екінші лигасы және павлодарлық Ертіс өз алаңында. Нөмірі 28-ші Александр Воронин, сондай-ақ Мадияр Шарипов, 74-ші Диас Есетов, 79-ші Хақназар Кабиев, 90-ші. Ал Шахтер командасы ертең өз матчын жеңетін болса, онда өте қиын болады. Қандай доп! Есімов екеуі қақпа маңын торуылдап жүрген Воронин айласын асырып, Қызылжарға бірден нөл жол берді сырт алаңда. Қазір осып шабылды көрейік. Воменко қақпаға тепті. Қандай сейф! Еңбегі, ерен еңбегі еш кетті Мейрамбектің. Өте жақсы ұмтылыс бұл жерде. Тұман ортаға жақсы пас. Қақпаға соққы керек. Қақпаға соққы керек маңдайша. Қалайша бұл мүмкіндікті мөлшерд. Ешкім кедері келдірген жоқ қой саған. Мейрамбек-ау. Абелимка қателесті, қақпа бос қалды. Соққы тағы да қорғаушылар және қандай мүмкіндік. Аяғына тиді, тағы да бір 100%-лық гол болатын сәт еді. Алғашқы рет қақпашы, одан кейін қараңыздаршы, қандай жанкеш. Алаңмен шабуыл Воменко, сиқырлы сол аяғымен айып алаңына баспен соққы. Қақпадан сәл ғана биік. Екінші мәрте қақпаны нысанаға алды. Жалғыз өзі ешкім кедергі келтірмеді. Азамат қанат допта өйлетті, ортаға қалдырды. Руслан Есімов артқа қарай енді тебуға жет соққы. Арман Смайлов. Арман Смайлов қазір. Ал Байжанов пен Есімов алға қарай, шабуға қарай ден қоятын болады. Алаң иелерінің шабуыл жалғаса бермек. Сол қапталға доп жақсы жетті. Воменко баспен соққы. Қандай мүмкіндік! Арман Смайлов. Өткен ойында бұл футболшының жобы көбірек. Ертіске өте қиын болатыны анық. Ай-ай-ай-ай-ай. Айтқан сөзімізді естіп қойған сияқты. Александр Трубицин. Әуелете пас және... Әлде шабуыл жалғасады. Қайтадан Қайыркенов допта өйлетті. Баспен соққы және гол! Ақыры гол соқты Ертіс командасы. Білім менімен құдық қазғандай демекші. Мінекей ақыры дегеніне жетті. Енді доп сол қанатқа келді. Владимир Воменко. Доп әуеде, баспен соққы, есеп 2-0. Руслан Есімовтің маусымдағы 9-ші голы. Руслан міне таблодағы нәтижені 2-0-ге жеткізді. Бүгінгі матчта 2 гол көрдік, екеуі де баспен соғылды, екеуі де команданың лидері ойыншылары. Қақпаға шыққан доп, қандай сейф! Аберимка. Аберимка қарсы ереже бұзылды. Ол жылдам ойнатты допты. Қандай сұрапыл. Ғаламат соққа. Павлодар қаласындағы кездесу өз мәресіне жетті. Сіздер үшін қызмет еткен комментатор Нұрасыл Қамзатұлы. Жеңісті күндерде жолыққанша аман сау болыңыздар, құрметті көрермен.